Сәлем достар, мен Камал, қош келдіңіздер. Мынау менің камерама түсіп тұрған алғашқы видеом, алғашқы влогым. Мен өте қатты қуанып тұрмын. Сіздер де видеоны көріп болған соң астына комментария жазып кетіңіздер. Айырмашылық бар ма екен, қандай айырмашылық еткен, маған ол маңызды және қызық болатын еді. Бізде бүгін понедельник, мен душтан шықтым, бағанан ертесімен душқа түстім. Қазір бір екі сабағымды отырдым, екі сабағым бітті, оған дейін шашым да кепті. Қазір келесі сабағым болады. Ой, маған намазда тұрмын. Мамуля. Достар, бізде қазір ағылшын болып жатыр. Біз Teams деген программа өтеміз. Вот. И кішкене өзімді көріңіздер. Все, бүгінгі сабақтарым бәрі бітті. Наконец-то жаңағы апайымыз, біздің новый апайымыз да, ағылшынан. Сонда милашка прям күшті мотивация береді. Өйткені, енді ағылшын бәрібір де көп адамда онша емес та, біздің универіміз өзі ағылшынға, ағылшынға кішкене склонный болғанменен де көп адамның ағылшыны слабоватый да. И вот соған айтып жатыр да, менде мысалы мен түсінемін да, ағылшынан көп айтқан нәрселерді түсінемін, но айта алмаймын өз ойымды жетік, да? Простой привет, пока деген сияқты әңгімелерді айта аламын да, но бізде заң тақырыптары болғандықтан терминдерді мен өзім ойымды жақсы жеткізе алмаймын. Вот сол үшін да апай сондай көп адамдарға айтты, типа мотивация беріп, дайындалыңдар, қорықпаңдар деген сияқты. Өзім күшті болып қалдым. Қазір менде үшеу сағат 9-да ағылшын. Қазір мамамен бірге магазинге барамыз продукт алуға, өйткені үйде ештеңке жоқ болып кетіпті. И қазір мен еще, мен инстаграмға жазылсаңыздар білетін шығарсыздар уже, мен өзім жаңадан типа бизнес бастап жатырмын. Инстаграмда өзімнің онлайн косметика магазинімді ашып жатырмын. Мен уходты қалай жақсы көретінімді білесіздер. Прям осы соңғы екі айда қатты қарап жүрмін уходқа. И сонымен өзім де сондай уходы косметика сататын магазинімді аштым инстаграмда, пока что онлайн. Но күндердің бір күнде, құдай қаласа, офлайн, яғни өзім магазин ташатын күнде алыста емес деп ойлаймын. Вот соған қазір инстаграмда хабарлайын деп жатырмын, өйткені осы уақытқа дейін сабақта болмай хабарлаймын, қазір инстаграмда барлығына хабарлаймын. Все, достар, мен магазинге барып келдім. Сіздер алған жоқ мен, өйткені мен ауырды ұстап жүрмейтай. Бізде қазір үйде барлық дүниеді алып тастағанбыз. Кремдерді крем жуға бергенбіз, тек ана үлкен ғана крем берілген жоқ. Қазір сіздерге үйдің бәрі осындай кремсіз мінекей покупкалар алып келдім. Қазір көрсетемін сіздерге. И бүгін біз донор жейміз деп шештік. Бізде суда джека ашылған болатын, сол джеканы қазір жейміз. Кеше бізде стирка болған, постель жудық. Не шторы жудық, соны балка алып жатыр. Мамандай салып жатыр. Не салып жатсың ба? Шашы. Привет десеңіз. Менің камерама бір жет түсіп тұрсыз. Вот қазір сіздерге мен покупочкаларды көрсетемін. Так, вот покупочки. Поставка на напитки. Менікі, балканікі. Вафли. Мынау балканікі. Маған арғы жолы дарита шегемін ілдер, менен сол кезде ұнады да. Прям ашты екен да, өте қатты ұнады, сондықтан алдым. Маманың любимый нелері, шоколадный печенькалар. Мен вообще бұны ұнатпаймын, тек қана бізде мама жейді, балкада ұнатпайды. Вот биос, маманың напитігі. Мынау балка екенімізге йогурттар. Жермек пет білмеймін екенін. Біреу мама, біреу балкаға. Мынандай сливочный сыр. Потом оливковое масло алдық. Ато мен андай біздің чуға келіпті, Альпроның несі, соя деген несі, сонысын көрейін деп шештім. Бірақ қымбаттау екен, 450 теңгені, дай кішкентай болайын. Сілена арахис тоже өте күшті жақсы көрем. Кетчуп, майонез, нан, на сосискалар тоже күшті алып көрсеңіздер болады. Енді лимонный сок келіпті. Нынгенау капучино білесіздер, мен мың өлі сүйрет алып жатқан шығар, күшті капучино, күшті пенка шығады. Сағыз, мынау колбаса. Сәбіз, сосиски, грудка и крылышкалар алды. Арғы жолы болмаған бізге өте күшті KFC сеппен, крылышки KFC өте күшті шықты. Осы жолы істегенде сіздерге видеоға түсіретін боламын. И нагетсалар, біреуі косички, біреуі хрустящие. Вот осылар алдық. Мен, кстати, сезіп тұрмын, қазір бәрі комментарийді жазатқан сияқты. Сен дедің қайда, сен үшін чипсы алдың, сен үшін кетчуп алдың, сен үшін газированный напиток алдың деп мен оны сезіп тұрмын. Сол үшін алдын ала жауап беріп кетейін. Менде уже мен туған күннен кейін, бір аптадан кейін менің
питаниям, спорт, барлығы құртылып кетті. Вот реально ужасный болып кетті. Мен өзімді, мен түсініп жүрмін да, что мен өз өзіме плохо істеп жатырмын. Мен өз өзімді жаман сезініп жатырмын. Өзімнің тияламда өзімді жақсы емес, некомфортно сезініп жатырмын. Мен жеп жатқан нәрселерім дұрыс емес екенін мен түсініп тұрсам да, мен ештеңе істей алмаймын. Маған вообще не хочется ештеңе істеуге. Тамақ қана жегім келіпті, білмеймін вот неге, или күзге байланысты ма, білмеймін, сол сондай болып қалды енді. Бірақ та и потом уже менде андай мотивация да жоқ та. Бұрында енді туған күнім үшін жаз болған соң ба, или короче бірақ осындай бір күшті мотивация болған, білесіздер ме, өте жақсы өзгеріске де ұшырадым. Бірақ қазір мүлде мотивация жоқ. Не үшін не хочется вот соның ана арықтаудың өзіне, арықтау емес, өзімді әдемі қалыпқа келтіргім келмейді мүлдем. Оны себеп көріп тұрған жоқпын. Білем, мен оны өзім үшін істеуім керек екен де білем, бірақ та не хочется вот реально. Сол үшін де мен түсінсем де артық тамақты да жеп жатырмын. Вот сондықтан да олай жазбай қойыңыздар. Мен білем, менде өзгеріп жаман болып кеткенін. Менде уже сағат 9 болды, мен 9-дағы үшін сабағым басталады. Негізі біз сағат 5:30-ға ұстырғанбыз бүгін, бірақ 5:30-ға үлгермедім мен супермаркетке барған үшін. И менде кітаппенен оқып жатырмын. Яғни мына жерде маған кітаптың бетін береді и аудио жібереді. Қазір көрсетемін. Так, телефонды ұстаймын. Қазір. Мына жаққа жауап беруім керек, мына. Exercise 2. Read and listen to the text. Мен қазір көбінесе тыңдалымға нетіп жатырмын да. Мен қазір көбінесе тыңдалымға жұмыс жасап жатырмын да. My new home. My name's Carl. I live in London now, but I wasn't born in England. I was born in Auckland in New Zealand. We moved to England 2 years ago. My dad got a new job here. I didn't want to leave. Все, достар, мен сабағым бітті ағылшыннан. Негізі мен футболкамды ауыстырып алдым. Мынау өте сондай кең тұратын футболка да, күшті жүрген. И жаңа айтқандай, мен барлық жасаған переводым просто күшті болды, мені мақтады, экселлент деп. Мен бата айттым ғой, мен түсінемін да оқығанды, естігенді кішкене түсінемін, оқығанның барлығын түсінемін да. Ну көбінесе түсінемін, но сол өзімнің ойымды айтып жеткізе алмаймын. Плюс и қазір мен жаза алмаймын да, грамматика менде өте слабый, но барлығын түсінемін. Андай нем ғой, түсінемін, но сөйлей алмаймын, бір андай жануарлар сияқты. Все, мен қазір енді, кстати, мен бағана айтқан косметикам немді салдым суреттерімді, қазір кішкене көрсетейін визуалымды инстаграмның. Кеше түні бойы соларды суретке түсірдім, косметикалардың барлығын. Так, сейчас. Так, ой, мен не істеп тастадым. Вот, қараңыздар, адамдардың барлығы жазылып жатыр. Ой, мінекей, рахмет барлықтарыңызға. Мінекей визуалы осылай көрінеді. Мінекей аты Fly Cosmetics. И, кстати, көп сайты бар, неге сен атын дұрыс емес жазғансың, көрмей қалдың ба деп. Анау екі әріптің орнын ұмытып кеткен ғой. Просто менде ондай адам уже бар екен да, поэтому уже басқаша жазуға тура келді, қате жазуға. Мен пока что осылай суреттерді салдым, 9 суретті. Ертең күндіз тағы да суретке салатын боламын. Типа вот суретке түсірдім былай. Менің ойымша өте әдемі шыққан сияқты суреттердің барлығы. Қараңыздаршы, просто күшті иә. И жасыл заттарды былай суретке түсірдім. Менің ойымша өте әдемі болған сияқты. Өзім ризамын өзім істегеніменші. И былай түсірдім суретке. Қараңыздаршы, қандай красота. Вот, если что, заказ берсеңіздер болады. Барлық қалаға доставка бар. Егер де Шуми, Алматы болсаңыздар, сіздерге мен өзім доставка жасаймын. Вот. Маған еще Алматыдан посылка келген болатын. Мен, короче, кеше мынау Ара деген бютик бутиктан не заказ берген болатын. Двойка, спортивная двойка. Вот соны доставка. Мен негізіне почтамен заказ бермеймін, егер де Алматыдан келетін заказ, өйткені почта менен 1-2 апта келеді, ал былай таксименен бірнеше сағат. Вот қазір ашып кеп көремін. Өте қалың дәу двойка екен. Фокус. Короче, салафаннан шығардым и қараңыздар, просто огромный екен. Оверсайз, және бірақ размер, бір размер барлығына келеді. Вот қазір кеп көреміз. Маған цвет ұнайды, байқасаңыздар, маған осы цвет ұнап жүр. Так вот, кеп көрдім, енді не айта аламын, өте үлкен, қараңыздар, просто қаншама үлкен. Яғни шынымен де үлкен размер, үлкен размер емес, бұл барлығында бірдей размер, ренде маған ұнамай тұрғаны, қараңыздар, ол өте ұзын и өте үлкен деп айтқандай, просто вот мен ол қалтасы да кішкене
объем қосатын сияқты нефте мұ. Мен енді не знаю, сым идеальны болды вот үстір. Осындай. И мен ойласам, мен кесінші капюшон да болады деп ойладым. Но капюшон қараңыздар, короткий такой вот, и все. Ары қарай жоқ. Бірақ қалын өте капюшоны. Прям қалын. Кстати, достар, сіздермен қоштасу ұмыт кетіп, мен уже қазір кеш болды, 12 қалды, мен ұйықтауға баратырым. Бүгін сонда өте насыщенный, продуктивный күн болды, уже ұйқым кеп тұр, көзім жұмылып баратыр. Сондықтан да ертең влогта кездескенше, яғни екі күндік влог болады деп шештім, сондықтан да ертегі күнге кеттік. Достар, қайырлы таң. Бізде бүгін келесі күн вторник, иногда есіктерде лекция болады, мен бүгін кеш тұрдым, сразу уже лекция басталатын алдында тұрдым, бір 10 минут бұрын. Тезірек лекцияға дайындалып, ой, семинар. Семинарға дайындалып, өзімнің тапсыратынымды тапсырып қойдым. Мен всегда каждый сөйлеп микрофон қосылып тұр, бәрі мен не сатқан сияқты да. Новая фобия пайда болды ғой, соны мен басталғалы оқу басталғалы. Короче, өзімнің сабақ айтатынымды айтып қойдым. Мына жақта мен завтракымды алып келдім. Сонда йогурт кешегі, и банан. Келесі лекция басталғанша жеу керек, семинар басталғанша. Бізде вторник. Тоже сабақ көп бізде, қиын сабақтар. Қазір нан ішіп сайық. Келесі сабаққа дайындаламыз. Қазір мен сіздерге бағаларыңызды қойып шықтым. Все, мен наконец-то сабақтарым бәрі бітті, шаршап кеттім. Вторник күні бізде сабақ өте көп, еще барлығы семинарлар. Қазір мен негізінде сторис салып жатқам, что-то сутка шығып қапты. Қазір бір минут. Мен сторис салып жатырмын, так, фокус. Қазір ғана түсірдім. Вот салып жатырмын. Ертеңге покупательдерге мен жинап жатырмын пакетиктерімді, мен инстаграмда, яғни астына ссылка жасап кетемін комментарийда. Сол жерде менің прямая ссылкаменен менің тікелей магазинім өте аласыздар. Мінекей менің заказдарым кетіп жатыр. Қараңғы көрінбей тұрған жария болды. И маған қатты ұнайтыны панда не қандай қандай әдемі крем, милашка ғой просто. Вот сонымен қатар өзімнің қолданатын бананасынан мынандай бар, зная паста, просто барлығы жақсы көреді біздің үйде. И татьяна апам да алды. Сол магазиніне кіріп көрсеңіздер, инстаграмда барлығын көресіздер. Мына біреу кремді де мен өзім қолданамын. Мысалы менде мына покрывалан жуып жатыр, поэтому просить отырмын. Менің питанием туралы коротко. Мынаны жеп болдым, мен любимый магнатымды, сырты ақ, ішінде қызыл ягодымен. И қазір дарита шегіне шештім. Яғни мен қазір сезіп тұрмын сіздердің қалай комментарияда мен жамандатқандарыңызды. Инана тоқты, кстати, алдында бір тоқта біреу жазған, типа тоқ алмайсыңдар ма өздеріңе деген комментарийді оқыдым. Сіздердің комментарияларыңыз просто нечто бар ғой. Аламыз біздің тоқта әйтеуір. Тесіп қалу керек қой. И нау мен мынандай сериал көріп жатырмын, уже көп болды. Листопад деген, кім біледі. Өте ескі сериал, 2006 жылда басталған. Мен уже 84-ші сериядамын. Осы моментті пайдаланып, мен сіздерге бір ұсыныс тастағым келіп тұр. Сіздер қалай қарайсыздар, егер де мен өзімді айтамын, мен қайтадан өзім питаниямды жөндегім келеді деп. Сол питанияны жөндеу, қайтадан спорт, соның барлығы, яғни арықтау, өзімді қалыпқа келтіру процесін сіздермен бірге жасасам. Яғни бесплатно, ешқандай ақшасыз, ештеңкесіз бесплатный марафон инстаграмда өткізсем, яғни өзіммен бөлісіп отырамын, не жатқанда, қандай тренировка жатқанда, и сіздермен бірге күнде күнде жасасақ. Қалай қарайсыздар, өздеріңіздің ойларыңызды жазыңыздар, потом мен өзім инстаграмда нақты уақытысын, қалай өтетін барлығын айтатын боламын. Менде там полезді ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын сіздермен. Ойларыңызды жазып кетіңіздер, ал мен киномды көріп жатырмын. Достар, батырға сәлем. Бізде келесі күні біз қазір мамаларымызбенен, мамам, тәтем үшеуміз магазинге баратырық. Евразия деген типа біздің мегамыз, алмашудағы. Сіздерді бірге алып шығатын шығармын қазір. Магазинге келдік, мен камерамды алмадым, что-то бір түрлі күн ұстап жүрген үлкен камера, поэтому телефонға түсірем. Біздің үстін көрші Евразия деген екі этажный торговый центр, дом. Соның үсті қасымдай не ыдыстар. Все, достар, біз магазинге келдік, қараңыздар, мында не алдық для запекания. И үлкен огромный пышақ, сондай тұрмышетка салатын.
Қазір мынандай ұжымға не дайындаймыз. Мидо. Какие откровения. Еще, кстати, мынандай нәрсе алдық, чтобы овощи салатынға. Картошка пиясындай. Достар, все, тамақты ішіп біттік, уже кетіп қалды. Тәтелерім, вот, қазір мен төсегімді жинастырайын деп жатырмын. Кеше айттым ғой, мынаны жуып қойды деп, мұны жуып кеуіп бітті. Қазір осыны төсектің үстіне жабайын. Қазір одновременно сізге мен әңгіме де айта аламын. Бүгін мен үшін не очень продуктивный күн болды. Бүгін еще повезло, менде бүгін тек қана лекциялар болды. Среда күні 2 сабақтан 50 минуттан лекция болды. 4 сағат бойы мен кішкене ауырып ырыңқырап қалдым да, сонымен соларды күні бойы просто жатып тыңдадым неде төсекте. Тұра сала, сонымен бүгін просто күнім жатумен өтті. Потом мен кешке қарай мама келіп, неожиданно тәтем үшеуміз магазинге шығып кеттік. Және менде 5:30-да бүгін ағылшыным болу керек болады. Мен бірақ дайындалмаған соң, үшін жатқан соң, барып ауырып жатқан соң оны атып мен жасадым. Өкінішке орай. Так, шкафтан заттарын бәрін алдым, көрсетіп шығайын не алғанымды. Көп зат емес, сондықтан да бөлек қол түсірмей осылай көрсетіп шығайын деп шештім. Мынандай сумочка алдым, өзім сумка алғым келіп жүрген. Осындай размерде қатты үлкен емес, қатты кішкентай емес, и қоңыр цветте, мінелі қоңыр цветте сумкам болған емес. Және де бұның бағасы 6490 теңге. Вот, катоннан алдым барлық киімдерді, и мындай өте әдемі көйлек алдым күздік. Мінекей мындай матада. Өте әдемі, мне кажется. Және бұл көйлектің бағасы 4990, мне кажется, самый күшті баға көйлекке. Классический көйлек, тік тұратын. Және де, қазір айнада көрсетіп қояйын сіздерге. Мінекей осылай. Қазір комнатаға кішкене қарап қалып тұр, кешірім сұраймын алдын ала. Келесі мынандай уже мен үстімде бірнеше рет көрген футболка, Том и Джерри менен коллекция. Және де бұның арты маған өте қатты ұнады. Артын қараңыздаршы қандай күшті. Қараңыздар. Цвет, осы цвет маған қазір қатты ұнап жүр, байқасаңыздар. Именно осындай білмеймін, күшті цвет сияқты. Авокадоның цветі сияқты. Вот. Бұл да катоннан. Бұның бағасы мен енді чек тұрды. Сіздерге бағасын айту үшін чекті лақтырмаған болғаным. 2,5. Тоже әдемі. Және де мындай шорты алдым. Көбісі мен екеуін бірге киіп жүргенде комплект деп қалады, костюм деп, бірақ ол емес. Шортыды мен Нью-Йоркерден алдым. Ұзынырақ шорты, тізеге дейін тұратын. Мен ойласам, мұндай маған шорты жараспайды деп жарасаткен. Тоже әдемі шорты. Бұл скидкада тұрды, яғни бұрында 7000 болатын. Мен оны 1990 алдым. Яғни 2000-ға болады. Өте күшті скидкалар болып жатқан. Нью-Йоркерде, если что, барып көріңіздер. Келесі мынандай леггинсы, спортқа барғанға. Если фитнестер әлі жабылмаса киемін. Өте әдемі расцветка, матасы да өте күшті. Мындай жоғары тұрады, көрдіңіздер ма? Ішті өте жақсы жабады. Және де бұның бағасы 5990. Сосын соған кигенген де футболка алдым. Бұларды әлі киіп көрген жоқпын. Ешқайқа мынандай футболка. Және де оның бағасы мына жерде этикеткасы болған еді. Сейчас. Төрт мың тоғыз жүз тоқсан. Тұтар фокус мына. 4990. И мінекейдіндай тоже мен үстінде көрдіңіздер. Кететін күн алған не кофточка. Цвет өте күшті. Мұны мен 9000 алдым. Интернет магазиннен. Білмеймін қандай деп бар. Инстаграмда шығып қалды да. И сразу заказ бере салдым. Тоже өте жақсы. Іші өте мынандай қалын, прям өте күшті екен. Вот осындай күздік киімдер, плюс кеше сіздер көрген мынау кофта, бірге распаковка істеген. Вот осындай покупкалар болды. Видеоны аяғына дейін көргендеріңізге рахмет. Астына комментарияға міндетті түрде жазып кетіңіздер. Қалай екен, качествосы ұнады ма, камерамен түсірген қалай екен, маған оқыған өте приятно және маңызды болады. Видеоға лайк қойып, келесі влогтарда көріскенше, всем пока.